Арманыңызға тез жеткіңіз келсе, орындалатын, 30 күн бойы орындайтын техника бар. 30 күн бойы сіз өзіңіздің майда-шүйде армандарыңыздың барлығын қағазға түсіресіз және ол орындалған кезде, мысалға, ол мынандай армандар болуы мүмкін: өзіңізге ұнайтын бір жерден кофе болсын, тәтті болсын жеу, сосын сүйікті кітабыңызды оқу, фильм көру, өзіңізге ұнайтын сумка сатып алу. Және әркім өзіне не керектігін жасай алады. 30 күн бойы осылай жазып келіп, енді 30 күннің ішінде ол орындалып отырады, кішкентай армандар деген. Ал кейінгі армандар уже үлкейе бастайды. Сол кезде сіздің армандарыңыз орындала береді жайлап жайлап. Сол орындалғанына қуана білген, шаттана білсеңіз, сіздің үлкен армандарыңыз орындалуына 100% гарантия береміз. Және де келесі 30 күнге дейін сәл қиындау армандар жазып қойыңыз. Мысалға, белгілі бір фирманың затын сатып алу немесе бір брендтік киім сатып алу деген сияқты. Осылай, осылай жаңа армандарға қол жеткізе бересіз. Әркімнің өз еркі, әртүрлі армандар жазсаңыздар болады. Әр арман орындалған сайын қатты қуанып, шаттаныңыз. Осы армандар орындалған сайын үлкен арманның орындалу уақытына аз қалғанына қуана біліңіздер. Пайдалы болса, лайк басыңыздар, тіркелуді ұмытпаңыздар.